11 ақпан күні Елордада ірі көлемде пара алған жоғарғы сот судьясы ұсталды деген ақпарат тарады. Соңғы 5 жылда сыбайлас жемқорлық фактісі бойынша Фемиданың 17 өкілі жауапқа тартылыпты. Жұма күні өткен сот жүйесін жаңғырту мәселелері жөніндегі кеңесте президент судьялардың қатарын тазалау жұмыстарын тоқтатуға болмайтынын шегелеп айтты. Әділеттілікті қамтамасыз ететін қазылар ешбір байлыққа сатылмауы керек. Азаматтардың құқығы қорғалған кезде ғана дамудың болары анық. Ал бұл бағытта қандай бастамалар іске асып жатыр? Осы жылдың бірінші шілдесінен бастап енгізілетін әкімшілік әділет жүйесі несімен тиімді? Президенттің былтырғы жолдауында айтылған соттарда жаңадан іріктеу үдерісі қалай жүргізіледі? Осы және өзге де өзекті сауалдардың жауабы Шынар Асанқызының материалында. Судья паралды, судья заңсыз шешім шығарды, судья сот әдебін бұзды. Оған дәлел осы бейне таспалар. Күні кеше жоғары соттың тағы бір судьясы ірі көлемде пара алып жатқан жерінде қолға түсті. Өкініштісі салаға кеше келген жас маман емес, бақандай 30 жылдық тәжірибесі бар екен. Етсасса тұз себет, тұзсасса не себедінің керін келтіріп тұр бұл. Только за последние 5 лет из-за коррупции. Тек соңғы 5 жылдың ішінде сыбайлас жемқорлық фактісі үшін Фемиданың 17 өкілі жауапқа тартылды. Түркістан облысында сотталған алқа төрағасы мен облыстық соттың судьясына қатысты жемқорлық деректері қоғамда үлкен шу туғызды. Осыдан бірер күн бұрын тағы да масқара жағдай болды. Жоғарғы сот кеңесінің бұрынғы мүшесі, сондай-ақ аудандық сот төрағасы болған 30 жылдық еңбек өтілі бар жоғарғы соттың судьясы ұсталды. Бұл оқыс оқиға жұрттың бәріне белгілі. Аталған жағдай қоғамда теңселтіп кетті. Жоғарғы сот кеңесінің және жоғарғы соттың басшылықтары осы оқиғадан сабақ алып, қажетті шешім шығаруы керек деп ойлаймын. Сотқа деген сенімді күшейту сот жұмысының сапасына тікелей байланысты. Бірақ солақай шешім шығаратын судьялар да бар бізде. Осы қылығы үшін әзірге олардың 29-ы жұмыстан қуылды. Әзірге деп отырғанымыз, саланы мұндай мамандардан тазарту жұмысы әлі де жүріп жатыр. Тура жолдан таюға бейім тұратын мұндай жандарға сот саласында орын жоқ, деді президент. В целом видно. Жалпы судьялардың қатарын тазалау жұмыстары белсенді жүргізіліп жатқаны байқалады. Бұл үдерісті мүлде тоқтатуға болмайды. Біз судьяларға деген қалыптасқан теріс көзқарасты өзгертуіміз керек. Фемиданың барлық қызметкері заңдылықтың, сатылмайтындықтың, кәсібиліктің үстем құруына қызмет етуі тиіс. Сонда ғана біз құқықтық мемлекет және әділетті қоғам құра аламыз. Негізі сот алдында жәбірленуші де айыпталушы да бірдей. Ешқайсына артықшылық берілмейді, бірақ біздегі бизнес үшін сот процесіне қатысу үлкен тәуекел. Егер мемлекеттік органдармен соттасатын болса, тәуекел еселене түседі. 2018 жылы екі заңды тұлғаның ғана шығын өтелді. Бизнестің тарапынан мыңдаған талап арыз түседі. Оның шығынын толық өтеп беру үшін жоғарғы сотқа дейін бару керек. Оған қоса үкіметтің арнайы қаулысын күту керек. Кәсіпкер атқамінерлерге қарсы арызданудың нәтижесі жоқ дегенге мойын сұнып кеткен, жағдайды реттеу керек. Кәсіпкерлердің бұлайша шырылдайтындай жөні бар. Президент бизнеске шығын келтірген мемлекеттік аппарат пен жекелеген тұлғалардың ісі ауыр қылмыспен теңестірілу керек дегенді баяғыда айтты. Арнайы заң әзірлеуді де тапсырған, бірақ құжат әлі де кабинеттердің арасында сабылып жүр, парламентке жетпепті. Расында да бизнестің мүддесін қорғауға және ілгерілетуге қатысты кедергілер арқылы жүгіру дейтін лабиринт бар. Менің бұдан хабарым бар. Мәселені іс жүзінде де заңнамалық тұрғыдан да шешу керек. Бұған қатысты тиісті тапсырма беремін. Бізде үкім шығаруда өрескел қате жіберген судьялардың нақты статистикасы жоқ. Өйткені заң бойынша олар тәуелсіз ешкімге есеп беруге міндетті емес. Сол себепті біркелкі жағдайда әр судья әр түрлі шешім қабылдап жатады. Мұндай келеңсіздіктерге жол беруге болмайды. Соның салдарынан қоғамда наразылық туындап, соттардың бәрі жемқор деген жағымсыз ақпарат тарайды. Соттар қылмыстық процесті жүргізу барысында тергеу органдарына жалтақтамау керек. Егер сотта мемлекеттік айыптаушы сотталушының кінәсін дәлелдей алмаса, айыптау үкімін шығаруға болмайды. Судьялар табандылық танытса, тергеу амалдары сапалы жүргізілетіні анық. Қылмыстық қудалауға түскен азаматтардың лайықты қорғалары сөзсіз.
Пандемия тұсында біздегі соттардың отырысы толығымен онлайн форматқа көшті. Мойындау керек, сала техникалық тұрғыдан дайындығын көрсете алды. Төтенше жағдай енгізілген алғашқы аптада соттар күніне 1000-ға жуық істі қашықтан қараса, кейіннен күніне 4500-ға дейін сот процесін жүргізді. Қазіргі күні сот отырысының 96% онлайн өтіп жүр. Істі қашықтан қарауға машықтанған соттар енді жаңа тәсілмен жұмыс істеуге дайынбыз дейді. Многие знают судей лично. Жергілікті жерде судьяны тұрғындардың бәрі таниды. Жеңіліп қалған тарап міндетті түрде жеңуші тараптың судьямен байланысы бар деп күдіктенеді. Сондықтан бұдан былай сотқа келіп түскен істі судьяларға сот төрағасы емес, IT жүйе өзі автоматты түрде бөліп береді. Мәселен, жауап беруші тараптар Шымкенттен болса, істі Петропавл немесе Оралдағы сот қарауы мүмкін. Арада ешқандай тікелей байланыс болмайды. Сондықтан сыбайлас жемқорлықтың да болуы мүмкін емес. Соттың құзыретін аумақпен шектемеуді президент те құптап отыр. Яғни талапкер мен жауапкер бір аймақта, ал сот басқа аумақта болса, өзара келісіп істі одан әрі жүргізе беруге болады. Конечно, для этого должно быть согласие сторон. Әрине, бұл үшін тараптардың келісімі болуы керек. Идея аяқ астынан пайда болған жоқ. Пандемия кезінде соттардың істерді қашықтан қарауы белгілі бір дәрежеде оның артықшылығын көрсетті. Осы арқылы сот ісін қарау барысында уақыт пен ресурстарды айтарлықтай үнемдеуге болады. Бас судья елдің сот жүйесіне жасанды интеллект енгізу арқылы да сыбайлас жемқорлықтың алдын аламыз дейді. Бірақ жасанды интеллекттің аты жасанды интеллект. Ол шешімді жанымен сезініп шығармайтынын да ұмытпаған жөн. Кез келген жасанды интеллектінің қатысуымен атқарылған жұмыстың артында белгілі бір тәуекел тұрады. Сондықтан мұны егжей-тегжейлі зерттеп барып, әзірлеуді тапсырам. Жасанды интеллект оған енгізген көптеген сот актілері негізінде ғана істің ықтимал нәтижесін болжай алады. Бірақ дұрыс қабылданбаған шешімдердің кесірінен қателік туындау қаупі де бар. Сондықтан жасанды интеллект тақырыбы әлі де жан-жақты талдауды қажет етеді. Шынында да жасанды интеллекттің қателесуі мүмкін. Сондықтан біз қазір бұл жұмысты жан-жақты жетілдіру үшін саладағы мықты мамандарды жинап, пікір алмасып жатырмыз. Айта кетер бір жайт, жасанды интеллект судьяның көмекшісі қызметін ғана атқарады. Белгілі бір кеңесін беруі мүмкін. Ал соңғы шешімді судья шығарады. Қалай болғанда да салаға енгізілетін жасанды интеллект соттың жұмыс жүктемесін азайтады деген үміт бар. Өйткені қазір елдегі әрбір төртінші адамның басы дауға шатылған. Статистикамен сөйлесек, 3 миллионға жуық арыз сотта жатыр. Республика бойынша күн сайын 6000-нан астам шешіммен үкім шығарылады. Ешкімнің шен-шекпеніне, атақ дәрежесіне қарамай шешім қабылдау кез келген судьяның парызы. Бірақ қазақта сөз бар: билік айту оңай, біліп айту қиын қашанда. Шынар Асанқызы, президент телерадио кешенінің көмегімен жеті күн.